Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Хикмет телерадио студиясы ұсынады. Тарих ғылымдарының докторы, профессор Жамбыл Артықбаев жинақтаған мәшһүрдің ғибрат сөздері. Дұға туралы. Құранды бір жерден екінші жерге апарып қою үшін де дәретің болсын делінген. Дұға ақшаға сатылмайды. Құдай сөзі Құран сөзіне ешқандай құн жетпейді. Тек қана Алланың ризашылығы үшін деп оқыған дұға сауап. Дұға салауат пен сауап. Тілек садақаң мен сауап, садақаң деннің сауында берілсін деген. Жұмақтың кілті кедейлер мен әлсіздерге берген садақа мен қайырымдылық. Молшылық тойдың ең жаманы байларға құрмет көрсетіліп кедейлердің ұмыт қалуы. Жаның жадырап, ойлағаным орындалсын десең, жетімге қол ұшын бер. Маңдайынан сипап қарынын тойғыз. Осындайларға берген қайыр садақаң жаман өлімнен сақтайды. Өзің тоқ, көршің аш болса, онда сен дінге толық сенген адам емессің. Діннің басында білікті адам отырса, дін үшін алаңдама. Ал қабілетсіз адам отырса, қайғыратын болыңыздар. Мүмин мұсылман дұға оқса, егер ол таза дәретті, намазы бар пенде болса, және өзгеге ықыласты адам болса, қабыл болмай қоймай. Ал пенде өтірікші, соққар, ғайбат айтатын, не мақтаншақ, тағы дұға жасап отырып, көңілі дүниеде болса, ішкені қамар, ауқаты харам болса, қабылдық жоқ. Құранның басы тазалық, дәреті анасы. Бата қорғаны, кілті. Ықыласты кісі шырын. Кімдегім бұларды білмесе, Құран оқуға болмайды. Дәулетің көп, зекетің жоқ, баққан малыңда береке жоқ. Дәретің жоқ, намазың жоқ, оқыған дұғаңда сауап жоқ.